саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі номер екінші дәріс тақырыбы. Негізгі мектептің физика курсының мазмұны мен құрылымы. Сабақ жоспарына тоқталу тек. Физика курсының мазмұны мен құрылымын анықтаудың принциптері. Физика ғылымының негіздерін меңгеру, оқушылардың ойлауын дамыту және дүниеге ғылыми көзқарасын қалыптастыру, политехникалық білім беру. Және де үшінші сұрағымыз физиканы оқыту әдістемесінің пәнаралық байланысы. Мектепте білім беру ісінде физика пәнінің алатын орны, физика ғылымының қазіргі қоғам өміріндегі маңызы мен оның ғылыми техникалық прогрестің даму қарқынына шешуші ықпалын тигізетін және азаматтық мәдениеттің маңызды құраушысы ретінде анықталады. Физиканы оқыту әдістемесі негізінен мектеп үшін мынандай қажетті мәселелерді шешудің жолдарын қарастырады. Бірінші, мектеп физика пәнінің әрбір басқыштарында оқытылатын оқу материалдарының көлемін және мазмұнын анықтау. Екіншіден, оқу материалын баяндаудың жүйелігін анықтау. Оқытылатын материалдардың бірізділігі. Үшінші, оқушылардың оқу материалын оңай меңгеруінің тиімді әдістері мен тәсілдері және мұғалімнің әртүрлі әдістемелік тәсілдері түсіндіру амалдарын көрсету. Төртіншіден, бағдарламалық материалдарды оқушылардың берік игеруін қамтамасыз ететіндей физиканы оқытудың қажетті материалдық техникалық базасын анықтау. Бесіншіден, физиканы тереңдетіп оқытуға мүмкіндік туғызатындай сыныптан тыс жұмыстарды ұйымдастыру мен өткізудің әдістемесін көрсету. Алтыншы, мектепте физиканы оқыту процесінде өткізілетін тәлім-тәрбие жұмыстарға бағыт-бағдар беру, оқушылардың эксперименттік білімдер мен іскерліктерін және дағдыларын қалыптастырудың жолдарын көрсету. Физиканы оқыту әдістемесінің ең басты міндеттерін қысқаша мынадай сұлба түрінде көрсетуге болады. Яғни физиканы оқыту әдістемесі оқытудың мақсаты не үшін оқытамыз, оқытудың мазмұны нені оқытамыз, әдісі қалай оқытамыз деген сұрақтарға жауап береді. Физиканы оқыту әдістемесінің зерттеу нысаны, зерттеу пәні үнемі өзгеріп отырады. Себебі мектеп қоғамның әлеуметтік тапсырысын орындайды. Мектептегі білім берудің мақсаты қоғамның қажеттілігіне байланысты өзгеріп отырады. Ал білім мазмұны білім беру мақсатына тікелей байланысты. Физика курсының мазмұны физика ғылымының даму деңгейіне, оқушылардың психологиялық, педагогикалық даму ерекшеліктеріне, ақпараттық ортаның даму деңгейіне байланысты. Сонымен жалпы міндетті білім берудің мемлекеттік стандартында көрсеткенде физика пәнін оқытудың басты мақсаттары. Біріншіден, даму үстіндегі іргелі физикалық теориялардың бір тұтас жүйесі түрінде көрініс беретін әлемнің шынайы физикалық бейнесі арқылы оқушының ғылыми дүниетанымын қалыптастыру. Екіншіден, оқушыларға жеке және әлеуметтік проблемаларды шешуге мүмкіндік беретін физика бойынша базалық білім жүйесін шығармашылықпен қабылдау тәсілдерін үйретудің, сондай ақ іс-әрекет объектісіне айналып отырған болмысқа эмоционалды құндылық қатынасының әлеуметтік тәжірибесін меңгерту негізінде олардың өмірлік дағдыларын дамыту. Бұл мақсаттар оқыту процесінде оқытудан күтілетін нәтижесінде елеулі саралауды сондай ақ физиканың типтік оқу бағдарламасында көрсетілуі тиіс көптеген қосалқы және басқа жеке мақсаттарға жетуді көздейді. Физиканы оқытудың мақсаттарынан оның мынандай басты міндеттері туындайды. Яғни оқушылардың санасына табиғат пен оны танып білу туралы білімнің қисынды жүйесін қалыптастыру, оқушылардың шығармашылық қабілетін және ойын дамыту, планеталық ауқымдағы процестерге оқушылардың қатынасы бар екенін және олардың өз іс-әрекетінің экологиялығына және жауапкершілігін қалыптастыру. Оқушылардың бүгінгі жедел қарқынмен дамып отырған технологияландырылған қоғамды өмір сүруге бейімдеу, білімді ұжымдық және жеке дара қабылдау тәсілдерін тиянақты меңгерту негізінде оқушыларды үздіксіз білім алуға дайындау.
Мектепте физиканы оқыту кезеңінде оқушыларға білім беру, оларды жан-жақты дамыту, тәрбиелеу сияқты негізгі үш міндет атқарылады. Сол үш міндеттің түрлеріне тоқталатын болсақ, физиканы оқытудың білімдік мақсаты, физиканы оқытудың тәрбиелік мақсаты, физиканы оқытудың дамытушылық мақсаты. Енді физиканы оқытудың білімділік мақсаты ол физика ғылымының негізімен, оның негізі ұғымдарымен, заңдарымен, теориясымен таныстыру. Оқушылардың санасында қоршаған әлемнің жаратылыстану ғылыми көрінісін қалыптастыру. Жаратылыстану ғылыми зерттеулердің негізгі әдістемелерін меңгерту. Политехникалық білім беру. Физиканы оқытудың тәрбиелік мақсаты ол оқушыларды танымдық және практикалық іс-әрекетте дұрыс методологиялық тәсіл жасауға үйрету. Еңбекке, ынталыққа және қиындықтарды жеңуде табандылыққа тәрбиелеу. Диалектикалық материалистік не танымды қалыптастыру. Физиканы оқытудың тәрбиелік мақсаты бұнда оқушылардың логикалық ойлау қабілетін дамыту, индуктивтік, дедуктивтік ұқсастық бойынша ой қорытуды пайдалана білу, физика ғылымының құрылымын түсіндіруді қалыптастыру, физикалық теориялардың, олардың элементтерінің, ұғымдардың, модельдердің, заңдардың қолдану шекаралары туралы білімді қалыптастыру, белгілі теориялық қағидаларды, математикалық аппараттарды, графиктік әдістерді, анықтамалық әдебиеттерді, есептеу техникасын және тағы басқа пайдаланып, есептер шығара білуді пайдалану, дамыту. Оқушыларда физикалық білімді қалыптастыру кезінде жалпы білім беру мектептеріне арналған бағдарламаның түсініктемелік жазбасында оқушылар меңгеруге тиісті білім элементтері, яғни эксперименталдық фактылар, ұғымдар, заңдар, теориялар, физика ғылымдарының әдістері, әлемнің физикалық бейнесі, физика заңдарының техника мен технологияда қолданылуы көрсетілген. Бұл білім элементтерін оқушылар әртүрлі деңгейде меңгеруі мүмкін. Практикалық мақсаттарға біршама ыңғайлысы оқытудың мақсатын анықтайтын американ ғалымы Блумның таксономиясына негізделген игеру деңгейлерінің жүйесі болып табылады. Оған сәйкес, бірінші деңгей білімдерді есте сақтау деңгейі, екінші деңгей білімдерді түсіну, үшінші деңгей таныс жағдайда білімдерді қолдану, төртінші деңгей жаңа жағдайда білімдерді қолдану болып бөліп көрсетіледі. Физика бойынша бағдарламада әр сынып бойынша оқушылардың білуге тиісті негізгі білім элементтері анықталған. Оларға жататындар оқушылардың техникалық құрылғылардың жұмыс істеу принциптерін, денелердің қасиеттерін, физикалық процестерді түсіндіру үшін қажетті физикалық идеялар, тәжірибелік фактілер, ұғымдар, заңдар. Екіншіден, оқушылар қолдана білуге тиісті аспаптар мен қондырғылар, тәжірибе негізінде мәнін анықтайтын физикалық шамалар және тағы басқа. Үшіншіден, формулаларды қолданып шығаратын сандық және графиктік есептердің түрлері, сапалық есептердің объектісі болып табылатын физикалық процестер мен техникалық қондырғылар. Оқушылардың білімді саналы және берік игеруіне мұғалімнің оқытудың нақты бір технологияларын қолдануының маңызы зор. Оған физиканың ғылыми негіздерін қалыптастыруда оқушылардың жеке бастарының мүмкіндіктерін ескеріп, олардың танымдық зерттеушілік шығармашылық қабілеттерін дамытуға әсер ететін қажетті оқу құралдарын оқытудың белсенді әдістерін қолдану арқылы жетуге болады. Қазіргі кездегі политехникалық білім берудің негізгі мақсаттарына жататындар оқушыларды ғылыми техниканың даму мақсатымен бағыттарымен таныстыру және де оқушыларды кейбір техникалық қондырғылардың жұмыс істеу принципінің негізінде жатқан физикалық біліммен таныстыру. Осы негізгі мақсаттардан басқа политехникалық оқыту мақсаттарына оқушылардың шығармашылық техникалық қабілеттерін дамыту, оқушылардың танымалдық белсенді іс-әрекеттерін қалыптастырып дамыту, оқушылардың шығармашылық ойлау қабілеттерін дамытуды айтуға болады. Сонымен қатар, физика сабақтарында қарастырылатын оқу материалдарындағы политехникалық білімнің мазмұнына енуге тиісті, яғни физика мен техниканың байланысы, ғылыми техниканың дамуына негізгі бағыттары, қазіргі кезеңдегі өндірістің негізгі салалары, нақты техникалық объектілер мен технологиялық процестер, әлеуметтік экономикалық білімдер, экологиялық білім.
Политехникалық білім беру нәтижесінде оқушылар физика мен техниканың арасындағы қос байланысты көреді. Бір жағынан физика техниканың фундаменті болса, екінші жағынан техника физикалық зерттеулер мен эксперименттер жүргізуге жаңа техникалық құралдар береді және ғылыми зерттеулерге түрткі болады. Политехникалық шеберлікті қалыптастыру физика сабақтарында политехникалық оқытудың маңызды міндеті. Физика сабақтарында политехникалық іскерліктерді қалыптастыру политехникалық білім берудің басты мақсаты. Политехникалық іскерліктерге мыналар жатады. Бірінші, өлшеу құралдарын қолдану және өлшеулерді орындау. Екіншіден, таблицаларды пайдалану. Үшіншіден, графиктерді оқу және салу. Төртіншіден, электр сызбаларын сызу және солар бойынша электр тізбектерін жинау. Бесіншіден, өлшеудегі қателіктерді бағалау. Оқу пәні мазмұнының проблемасы әлі күнге дейін пікірталасты болып отыр. Осыған қарамастан, дидактикада физика пәнінің мазмұны және процессуалды блоктардан тұрады. Физика оқу пәні мазмұнды блок және процессуалды блок болып екіге бөлінеді. Мазмұнды блокта пән бойынша негізгі ғылыми білім және де қосалқы білімдер, яғни онда логикалық, методологиялық, философиялық, тарихи мәліметтер, пәнаралық бағалаулықтар жатады. Ал процессуалды блокқа іс-әрекеттер түрлері, ол жерде теориялық және практикалық қызмет тәсілдері, білім мен іскерлік қалыптастыру, ұйымдастыру формалары жатады. Мазмұнды блокқа негізгі пәндік білімдер, яғни фактілер, ұғымдар, заңдар, теориялар, әлемнің физикалық бейнесі және қосымша білімдер енеді. Процессуалды блокқа теориялық және практикалық қызмет тәсілдері енеді, яғни әртүрлі міндеттерді шешуге білімдерді қолдануды білу. Осы блокқа оқушыларда білімдердің және іскерлікті қалыптастыруды ұйымдастыру формалары да кіреді. Ғылым мен оқу пәнінің арасындағы өзара байланысты бейнелейтін ұстанымдарды Зорина тұжырымдаған физикаға қолданылатыны бұл төменде көрсетіліп тұр. Яғни білім жүйесі ретінде физика ғылымы оқу пәні физиканың барлық элементтерінде бейнеленеді. Физика ғылымының барлық элементтері физика курсының мазмұнына енеді. Физика ғылымының негізгі құрылымдық элементтері осы ұғымдардың барлық физикалық білімнің мазмұнының дидактикалық бірліктері болып табылады. Дидактикалық бірліктер оқу процесін анықтайды. Пәндік және пәншілік мазмұндар, материалды ұйымдастыру тәсілдері және оны ұсынудың логикасы. Физика ғылымы жеке тұлғаның қалыптасуына ықпал етеді. Осылайша физика оқу пәнінің мазмұнының көзі болып табылатын ғылым. Басқа көзі бұл оқу процесі жөнінде білімдер. Игеру процесінің заңдылықтары туралы білімдер. Мазмұнды іріктеуде нақты бір факторларда ескеріледі. Негізгі факторы бұл оқыту мақсаттары. Мазмұнды іріктеудегі мақсаттарға жету үшін нақты бір ұстанымдар мен критерийлер басшылыққа алынады. Ортақ ұстанымдар бұл жалпы орта білімнің барлық деңгейдегі барлық элементтерінің сәйкестігі. Оқытудың процессуалды жағы мазмұнның бірлігін есепке алу, мазмұнды білімнің қатаң бірлігі. Дидактикалық ұстанымдар білімнің, тәрбиенің және дамудың міндеттерін кешенді шешуге оқытудың бағытталуы, ғылымилығы, жүйелігі мен дәйектілігі, пәнаралық байланысы, теорияның практикамен байланысы, политехникалық және кәсіби бағыттылығы, көрнекілігі, түсінікті болуы, жекелеу мен саралау, физиологиялық, психологиялық ұстанымы, сабаққа деген оң қарым-қатынасты қалыптастыру. Негізгі мектепте физика курсы физикалық білім берудің әртүрлі жүйелеріне сәйкес біздің республикада 2 немесе 3 жыл бойы оқытылуда. Негізгі мектеп курсында механикалық, жылулық, электр, жарық құбылыстары мен физикалық заңдар оқытылады. Оқу материалы материя қозғалысының күрделенуі тәртібіне сай орай орналасып, физикалық құбылыстар маңайына топтастырылады. Физикалық теорияларда негізгі мектептің физика курсында өз орын алады, бірақ олар құбылыстар мен заңдарды түсіндіруі бағытында пайдаланады. Негізгі мектептің физика курсы құрылысының кейбір ұстанымдары физика және астрономия курсы бағдарламасында тұжырымдалған, яғни оларға сәйкес міне мына жерде кестеде көрсетіліп тұр, соған назар аударып қарап алыңыздар. Қазіргі уақытта физикалық білім беру жүйесі негізгі мектептің 7-9 сыныбындағы физика курсында және бағдарлық мектептің 10-11 сыныптарында физика курсында дамуда. Білім беру туралы заңға сәйкес
орта білім беру мектептерінің жоғары сыныптары бағдарлық сыныптар болып табылады. Қазіргі кезде Қазақстан Республикасында екі бағдарлық бағыт жұмыс істейді. Біріншісі жаратылыстану математикалық, екінші қоғамдық гуманитарлық. Физика сатылы оқыту әдістемесінің тарихында біздің елімізде төрт түрлі өзгеріс болды. Сызықты, шеңберлі, сатылы, күрделі, шеңберлі. Физика курсының сызықты түрдегі құрылымы дегеніміз, мұнда әрбір физика бөліміндегі материалдар толық оқытылып, одан кейін қайталанбайды. Ал физика құрылысының шеңберлі құрылымында, мұнда керісінше физиканың барлық бөлімдері екі реттен қайталанып оқытылады. Бірінші шеңберде физиканың барлық бөлімінің ең қарапайым ұғымдары, ал екінші шеңберде физиканың барлық бөлімі, соның ішінде бірінші шеңбердің материалдары да бар. Екінші шеңбердің материалында біріншімен салыстырғанда физикалық теориялар кең қамтылған, математикалық есептеулер қолданылып, және жалпылау, абстракциялау кең қолданылады. Физика курсының сатылы құрылымы осы екі құрылымның жақсы жақтары сызықты құрылымнан материалдың жүйелі түрде берілуі, шеңберлі құрылымнан оқушылардың жас ерекшеліктерінің ескерілуі алынып жасалынған. Бірінші сатыда 7-8 сыныптарда физиканың қарапайым элементтері оқытылады. Бір рет оқытылатын материал қайталанбайды. Физика курсының күрделі шеңберлі құрылымында жаңа бағдарламаға байланысты 7-ші, 8-ші және 9-ші сыныптарда физиканың барлық бөлімдері толық қамтылып оқытылады. Бұл бүгінгі күн талабына сай базалық білім мазмұнын береді. Ол қоршаған әлемнің физикалық бейнесін ашуға негізделген. Мұнда физика мен астрономия пәндері интеграцияланған болып табылады. Бірінші шеңбер 7 мен 9 сыныптар негізгі мектеп, екінші шеңбер бағдарлы мектепте оқытылады. Физиканы оқытуда оқушылардың шығармашылық қабілетін арттыру, олардың физикалық ойлауын дамытудың құрамдас бөлігінің бірі болып табылады. Жас жеткіншектердің шығармашылық қабілетін дамытудың әдістемесі ғылыми техникалық шығармашылық процестің заңдылықтарына негізделіп жүргізілуі керек. Атақты физик ғалымдардың Эйнштейн, Борн, План, Капица, Иоффе осы сияқты ғылыми өмір тәжірибесінен қорытып, пікірін талдап қарасақ, ғылыми техникалық шығармашылық элементтері мынандай цикл түрінде құрылатындығы белгілі. Яғни фактілерді жинақтау, гипотезіні ұсыну, идеяны шешу принципін анықтау, теориялық салдарды қорыту, оларды эксперимент жүзінде тексеріп көрсету. Оқушылардың физикалық ойлауын дамытуда ең алдымен оқушыларды диалектикалық ойлауға, яғни физикалық құбылыстар сырының қалай ашылғандығына үйретіп, әлі шешілмеген мәселелердің зерттеліп, толық білімге айналатындығын түсіндіріп, физикалық заңдардың өзара байланысын ашып көрсетуіміз қажет. Мектепте физиканы оқыту кезеңінде оқушыларда логикалық ойлаудың негізінен мынандай түрлер қалыптастырылып дамытылуы тиіс. Яғни физикалық ойлау, ғылыми техникалық ойлау, диалектикалық ойлау, индуктивтік ойлау, дедуктивтік ойлау, абстрактілі ойлау. Физикалық ойлау деп оқушылардың физикалық құбылыстарды бақылау, күрделі құбылыстарды құрамды бөліктерге жіктеу, олардың арасындағы өзара байланыстар мен қатынастарды анықтау, физикалық құбылыстар мен шамалардың арасындағы сандық және сапалық байланыстарды тағайындау, физикалық теориялардан шығатын салдарларды көре білу, физикалық білімдерді практикада қолдана білу ептеліктерін дамытуды түсінеміз. Мұның сапалық дәрежесін оқушылардың мынандай іс-әрекетінен көруге болады. Яғни оқушылардың ғылыми техникалық ойлауы физика мен математиканың арасындағы терең байланысты таба білуге, олардың техникада қолдану мүмкіндіктерін алдын ала болжай білуге, физикалық идеялардан түрлі техникалық конструкциялар мен модель сұлбаларды жасай білуге үйрету арқылы дамытылады. Яғни бірінші ой еңбегін жеңілдететін логикалық тәсілдерді қолдана білу, екінші физикалық формулалардың дұрыстығына сеніп тексере білу, үшінші есеп шығаруда тиімді тәсілдерді дұрыс таңдап алу керек. Одан кейін физикалық шамалардың өлшем бірліктерін тексере білу керек, және де соңғысы физикалық заңдылықтардың өмірде қолданылуын түсіндіре білу керек. Физиканы оқыту әдістемесіне ғылыми шығармашылық процестің мынандай негізгі компоненттері кіруі тиіс, яғни фактыларды жинап, талдап, қорыта білуді үйрету. Одан кейін фактыларды интуитивті жолмен нобайлауға баулу. Одан кейін салдардан логикалық қорытынды шығаруға тәрбиелеу, оны эксперименттік жолмен тексеруге дағдыландыру, эксперименттің нәтижесін белгілі бір теориялық негізде дәлелдей білуге бағыттау.
Так, бүгінгі дәрісіңіз бойынша білімді пысықтау мен бақылауға арналған сұрақтарға тоқталайық. Бірінші сұрағымыз, мектепте физиканы оқытудың негізгі мақсаттары қандай? Екінші сұрағымыз, әртүрлі бағдарлы оқытылатын мектептердегі физиканы оқытудың ерекшеліктері қандай? Үшінші, физиканы оқыту үдерісінде политехникалық білім мен кәсіби бағдар берудің әдісін ашып көрсетіңіз. Төртінші, оқушылардың логикалық ойлауының қандай түрлері қалыптастырылады және де физикалық ойлауды қалай түсінесіз? Осымен біздің бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болып тұрыңыздар.